Біздің өміріміз табиғатпен байланысты. Жоқ, көңіл күйіміз емес, күнделікті тұрмыс тіршілігіміз. Яғни, жоспарымызды ауа райына қарап құрамыз. Керек десеңіз, ақылды қалада болатын концерттер, арнайы ұйымдастырылатын жәрменкелер, одан бөлек достармен көпке шығып демалу, тағысын тағы. Осының барлығы тікелей күн райына байланысты. Ал ертеңгі күн райын болжап отыратын смарт-аппараттар біздің өмірімізді жеңілдетуде. Алдағы бір апта, бір ай немесе жарты жылға дейін күннің қандай болатынын біліп отырамыз. Жалпы ақылды қалада ауа райы қалай болжанады? Онда нендей ноу-хау техника қолданылады? Алдағы 10 минутта біз осы сауалдарға жауап іздеп тақырыпты тарқат айтатын боламыз. Тізгінші мен Өмір Әнуарбек, армысыздар, бұл ақылды қала бағдарламасы. Ауа райы бұрыннан болжанады. Қазақтар аспанға қарап, ертеңгі күннің қандай болатынын біліп отырған. Яғни, техника дамымай тұрған кезден бастап, жұрт түрлі болжамдар жасаған. Уақыт өте келе небір құрылғылар ойлап табылды. Қазақстан да дамудан шет қалған жоқ. Бір Алматының өзінде күн райының қандай болатынын болжайтын 300-ге жуық станция бар. Олардың барлығы смарт-аппараттармен жабдықталған. Ауа райын болжау қызметі үздіксіз тәулік бойы жұмыс істейді. Қазақстан территориясы бойынша түрлі ауа райын болжайтын бірнеше метеорологиялық станциялар бар. Ол жерде әр 3 сағат сайын, Гринвич уақыты бойынша әр 3 сағат сайын, яғни түнгі 12-ден мысалы 12, 3, 6 әр 3 сағат сайын ауа райының өлшемдері болжанады. Ақылды құрылғылардың атқаратын жұмыстары орасан. Бірі ауадағы ылғалдылықты бақылап тұрса, енді бірі желдің бағытын көрсетеді. Смарт жабдықтар ақпараттың барлығын бір орталыққа жіберіп тұрады. Ауа райындағы ең сондай маңызды ауа райын болжауға керекті шама ол ауаның ылғалдылығы. Ауаның ылғалдылығын ол станцияларда барометр деген құрылғы арқылы анықтайды. Ол барометрдің де өзінің сондай ойлап табылған кездегі сондай өзінің ерекшелігі бар. Ең сондай бірінші ерекшелігі ол адамның шашынан жасалғанда, оның мынандай датчигі, адамның шашынан жасалынған. Мамандар аппараттан келген ақпараттарды әр сағат сайын, немесе минут сайын өңдеп отырады. Содан кейін сервердегі синоптиктерге жөнелтеді. Станциядағы құрылғылар автоматты түрде жұмыс істейді, ал мамандар тек бақылап тұрады. Сонда вертушка сияқты болады басы. Ол қай жақтан жел соқса, солай қарай айналады, сол арқылы бағытын. Содан кейін одан жаңылдегі не түрде мына жаққа аппаратқа жалғанған оның желдің жылдамдығын тоже мына жақтан көрсетіп тұрады. Және автоматты түрде де анықтауға болады желдің күшін, жылдамдығын. Ол да бізге желдің қай жақтан соғып тұрғанын және болашақта ненің ауа ағымының қай жақтан келетінін сол арқылы желдің бағыты арқылы анықтаймыз. Сонымен қатар, станцияда тұманды анықтайтын аппарат орнатылған. Оның қандай қалыңдықта, көру пайызы қанша екенін құрылғы өзі бақылайды. Егер қалың тұман болса, мамандар тұрғындарға хабарландыру жібереді. Егер көру қашықтығы өте жоғары үлкен болатын болса, онда біз жолдардағы нелерді автокөліктерге мысалы қандай зияны болады тұмандардың, ол қалың тұман бола ма, немесе жай ғана сондай әлсіз тұман бола ма, соларды анықтауға, сол көру қашықтығын осы неде болжайды, станцияда болжайды. Құрылғылардан келген ақпараттарды қарапайым адам түсінбейді, оны тек маман иелер ғана көріп болжай алады. Ақпараттардың бәрі бір базаға жиналған кезде дүние жүзінен ол тек қана Қазақстанның территориясына немесе бір Алматының территориясына емес,
бүкіл дүние жүзінен бір Гринвич уақытымен сәйкес жиналған кезде ол белгілі бір программаға салынады да, бізде синоптикалық карталар жасалып шығады. Ол синоптикалық карталар да егер сол бүкіл дүние жүзінің жіберген мәліметтерімен толықтыратын болса, онда біз картаны ажырату мүмкін емес та, беті толып келеді. Сол үшін ол шамалардың бәрі бізге белгілі бір кодпен келеді. Мұндай бағдарламалар шетелде жасалған екен. Олар ескісіне қарағанда біршама жетілдірілген. Ішіне бірнеше қызмет қосылған. Бір тетікшені басу арқылы дәл ақпарат алуға мүмкіндік бар. Долы дауыл болатынын да осындағы мамандар анықтайды. Олар бұлттың, жауынның, желдің бағытын және қаншалықты екенін анықтағаннан кейін ақылды қала тұрғындарына ескертулер жібереді. Температура анықтаған кезде суточный ход деген болады. Олардың барлығын есептеу арқылы бірінші жауын шашын, сосын температураны, сосын желдің бағыты мен жылдамдығын анықтаймыз. Егер қандай да бір штормдық сондай резко изменение дейді ол, бірден ауа райының резко өзгеріп кетуі күтілетін болса, міндетті түрде штормдық ескертулер жасаймыз. Оларды өзіміздің схема обслуживаниеміз бар, тарататын өзіміздің. Солардың сол схема бойынша барлығына таратамыз. Технологияның дамып, ақылды құрылғылардың орнатылғаны мамандарға үлкен көмек болып отыр. Сандық суреттер ауа райын болжауда қателесуге жол бермейді екен. Бұрын инфра қызыл не бойынша алынады, ол мысалы спутниге жіберіледі сигнал, сол жақтан снимок келеді. Ол кезде кішкене слабыйлау болғанда, бұлттылықтың түрлері көбінесе дұрыс көрінбейді, немесе спутниктен жаңа суретке түсірген кезде қар мысалы жер бетінде егер таулы аудандарда қар жатса, ол бұлт сияқты көрініп, өйткені жаңағы сәулелердің несіне байланысты. Ал қазір нелердің сонда техниканың дамуына байланысты, қазір сонда бұлттылықтың қандай түрлері, олардың түр-түсіне қарай анықтау, одан кейін жер бетіндегі қар, су деген сияқты солардың бәрі спутниктен анық көрініп тұрады да. Одан кейін бізде жаңадан осы бір 2-3 жылдың көлемінде тағы да бір жаңа программа ойлап тапты. Сол тек қана автоматты станцияларға қосылған. Автоматты станциялардың бізге беретін бір жақсы несі, қосымша көмегі, ол әр сағат 3 сағат сайын өлшейтін станциялардан артықшылығы бар да. Олар әр ауа температурасы сондай шамалар әр өзгерген сайын мына жақта программадан бізде көріп отырамыз да. Негізі күн райын болжау технология дамымай тұрған кезден бастап бар. Әр ел өздерінше ертеңді болжап отырған. Біздің елде ауа райын болжау тәуелсіздік алғаннан кейін қарқынды дами бастады. 19-шы ғасырдан бастап негізінен осы Европада дамыған ең бірінші ауа райын болжау. Ол кезде ең алғашында синоптикалық карталар дамый бастаған. Солай дамый келе, осы 19-шы ғасырдың ортасынан бастап, осы біздің СНГ территориясында жақсы дамыған. Негізінен осы соңғы бір 20 жылда шығар, программалар жақсы дамып, технология. Қазір барлығы автоматтандырылған, бірақ мамандар картаны қолмен сызғанды жөн көреді. Өйткені үйреншікті тәсілмен істеген ыңғайлы екен. Бізде сондай фронттарды нетіп беретін, сызып беретін программаларға дейін ойлап табылғанда, оларға да қарауға болады, бірақ енді біз көбінесе қолмен, өйткені көзімізге не жақын болу үшін. Бірақ дәл қазір осының бәрі автоматты түрде компьютерде жасалынады деп айтуға болады. Сонымен ауа райын болжайтын станцияның екі түрі болады. Бірі автоматты түрде, онда құрылғылар ақпаратты өздігінен жинап, орталыққа жіберіп тұрады. Екіншісінде мамандар құрылғы арқылы ауа райын болжайды. Олар тәулігіне 24 сағат, аптасына 7 күн, жылына 365 күн тоқтаусыз жұмыс істейді. Алматы инновациялық дамыған смарт қала. Мұнда небір әлеуметтік жобалар іске асырылып жатыр. Тың технологиялар әрбір салаға жаппай енгізілуде. Бұл еліміздің қарыштап даму жолына түскенін анық байқатады. Әзірге осы, ақылды қалада қайта кездескенше, аман сау болыңыздар.